Окей сөзі қалай пайда болды? Біз күнделікті өмірде окей сөзін жиі қолданамыз. Бірақ оның қайдан келгені және қалай сөзі қорға енгенін біле бермейміз. Бір қызығы, окей сөзі бұл бір тұтас сөз емес, аббревиатура. Ғаламтор кеңістігінде бұл сөздің шығу тегі туралы оқиғалардың бірнеше нұсқасы бар. Сол оқиғалардың арасынан ең қызықтысын және көбірек шындыққа сай келетінін ұсынамыз. Википедия пікірі. 23 наурыз окей сөзі пайда болған ресми күн. 1839 жылы окей аббревиатурасы алғаш рет Бостон газетінде пайда болған. Ол All Correct тіркесінен шыққан. Қазіргі қолданыста All Correct сөзі бәрі дұрыс дегенді білдіреді. Бұл сол заманға сай журналистердің кезекті әзілі болған деседі. Мысалы, Oh, All Right немесе NS, Nuff Said деген тіркестерде қолданылған. Саясатта 1840 жылдары демократиялық партия Мартин Ван Буренің президентке кандидатурасын қолдады. Оның сайлау алды ұраны Old Kinderhook is okay болды. Old Kinderhook Мартиннің бүркеншік аты. Ол сонымен қатар Америка Құрама Штаттарының 8-ші президенті туған аймақ атауы. Жүк тасу. Контейнерлік теңіз тасымалының дамуымен жаңа жұмыс орны пайда болды. Оны порт тиегіш деп атады. Ол жүкті тексеріп, егер бәрі жақсы болса, ал кейіп деп жазатын. Бұл сөз қысқарды, кейін бұрмаланды. Кейін контейнерлерде окей сөзі пайда болды. Өйткені ол қысқа және түсінікті еді. Француздар не ойлайды? Соғыс кезінде күн сайын қаза тапқан сарбаздар туралы есептер жазылып тұрған. Есепте zero killed, яғни нөл өлтірілді деген түсіндірме болды. Уақыт өте келе олар окей деп жазатын болды. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде окей ең жиі қолданылған сөздердің бірі болды. Және оны тек француздар ғана қолданған жоқ. Окей сөзін бейнелейтін белгі бар. Ол үшін бас бармақ пен сұқ саусақты біріктіріп сақина жасап, қалған саусақтарын ашық күйінде қалдырады. Бас бармақ пен сұқ саусақ О әрпін көрсетсе, қалғандары кей сияқты көрінеді. Қазір окей сөзі жақсы, келістік сынды сөздерінің синонимне айналды.